Кемел елдің кемеңгер көшбасшысы. Бұл шетелдік сарапшылардың Қазақ президентіне берген бағасы. Мәртебелі меймандар барша қазақстандықтарды тұңғыш президент күнімен құттықтап, Нұрсұлтан Назарбаев жайлы тың пікірлерімен бөлісті. Еуропалық саха саясаткерлер мен қоғам қайраткерлері тұңғыш президенттің экономикалық қуатты, демократиялық дамыған, әлеуметтік жауапты мемлекет тұрғызудағы рөлін жоғары бағалайды. Айтуларынша, Нұрсұлтан Назарбаевтың тың идеялары бүгінде жаһандық қауіпсіздік пен бейбітшілігінің стратегиялық жоспарына айналған. Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстан халқының бағына біткен басшы. Қиын қыстау жылдарда да елі мен халқының мүддесі үшін аянған емес. Оның көрегенділік қасиетін қатты бағалаймын. Әлемдегі ахуалды алдын ала бағамдап, сол дағдарыстан елін қалай аман алып қалудың жолдарын, жоспарын өзгелерден бұрын қабылдап, іс-әрекет жасайды. Осындай көшбасшысы бар Қазақстан алда талай белесті бағындырады деген сенімдемін. Қазақстандағы ахуал кезінде қиын болды. Көптеген батыс сарапшылары жас мемлекеттің аяғынан тұруына бір ғасырдай уақыт керек дегенді де айтты. Ал Қазақстан болса, бар жоғы 20 жылдың ішінде әлемді аузына қаратты. Мен Қазақстан 20 жылдан кейін атты кітап жаздым. Қазақстан қысқа мерзім ішінде 100 жылдықтарға тең жол жүріп өтті. Елдің басшысы Нұрсұлтан Назарбаев уақыттың сын-қатерлерін сезімталдықпен және көрегенділікпен дөп басатын халықаралық деңгейдегі үлкен стратегия екенін дәлелдеді. Сондықтан мен ел президентімен халқына қуаныштарыңыз ұзағынан болсын деп тілеймін.